Ертең еліміздегі екінші және супер аймақтық Апорт Ист Мол салтанатты түрде ашылады. Нысанды жобалау мен салу 10 жылға созылып, 100 миллион еуродан аса инвестиция құйылған. Жоба авторларының айтуынша, көлемі 150 мың шаршы метр болатын екінші кешен қаланың шығыс аймағының дамуына үлкен үлес қосады. Толығырақ тілші тарқатсын. Алматының шығыс қақпасында Құлжа күре жолының бойына салынған мол отандық Евразия Ред Девелоперл компаниясына тиесілі. Мұнда еліміздегі ең ауқымды кинотеатр Халық Аймакс Кинопарк 16 орналасқан. Тамыда бойынша ең үлкен экранды залдардың жалпы аумағы 10 мың шаршы метр. Ал фудкортта 50 мейрамхана мен кафе бар. Оған қоса 4300 шаршы метрлік супермаркет жұмыс істейді. Для реализации нашего второго мола. Біздің Апорт Ист молын жүзеге асыру үшін Халық банк пен Даму қорының қаржылай қолдауы арқылы 100 миллион евродан аса қаражат жұмсалды. Жоба 10 жылда жүзеге асты. Заманауи орталықтың 110 мың шаршы метрінде 250-ден астам кәсіпкер бизнес жасайды. Жоба авторларының айтуынша, Апорт Ист орталығында еліміздегі танымал брендтерден бөлек жаңа брендтер дүкені ашылады. 7000 шаршы метрлік ойын сауық аумағы Орталық Азиядағы ең үлкен Funky Planet отбасылық ойын сауық паркімен толыққан. Алаң барлық жастағы балаларға арналған. Мы не останавливаемся на открытии 21-го. Біз 21-ші қазандағы ашылу салтанатымен шектеліп қалмаймыз. 2024 жылдың 1-ші маусымында Апорт Ист молының 2-ші кезеңі пайдалануға беріледі. 30 мың шаршы метрде Санремо резорттан спа аквапаркі фитнес орталығы ашылады. Онда бір уақытта 4300 адам демалады. Енді 3-ші кезең жобаланып жатыр. Онда 25 халықаралық бренд орналасады. Апорт Ист молында 5000 жаңа жұмыс орны ашылып, осы аумаққа жақын орналасқан 1 миллион адамға қызмет көрсетеді. Заманауи орталық ашылғаннан кейін қаланың шығысы жылдам дами түседі, дейді іскер азаматтар. Аршын Кемелжан, Сержан Жұмабаев, хабар Алматыдан.